Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрістің тақырыбы сервермен байланыс орнату, мәліметтер қорына мәліметті енгізу, өзгерту және жою операторлары. Дәрістің жоспарына тоқталатын болсақ, бірінші қарастырылатын сұрағымыз сервермен байланыс орнату. Екінші қарастырылатын сұрақ MySQL мәліметтер қорымен жұмыс жасауға арналған PHP-дің стандартты функциялары. Осы екі сұрақты толығымен қарастыратын боламыз. MySQL-мен байланыс орнату функциясы. Ол MySQL Connect деп аталады. Бұл функцияның синтаксисі int MySQL connect, параметрлері string типті hostname, string типті username және string типті password. Енді осы параметрлерді ашып көрсететін болсақ, hostname дегеніміз мәліметтер қорына орналасатын хостың аты. Username қолданушының аты. Password қолданушы паролі. Өздеріңіз көріп тұрғандай, бұл функция int типті параметрді қайтарады. Егер байланыс сәтті жүзеге асырылса. Егер байланыс сәтті жүзеге асырылса, онда ол 0-ден үлкен мәнді шығарады. Ал сәтсіз болса, 0 мәнін қайтарады. Яғни 0 мәнін қайтарады деген сөз байланыс орнатылған жоқ дегенді білдіреді. Мәліметтер қорын таңдау функциясы. Ол MySQL SelectDB деп аталады. Оның синтаксисі int MySQL SelectDB, параметрлері string типті database name және int типті link identificator. Яғни database name деп отырғанымыз мәліметтер қорының аты, link identificator MySQL connect функциясында алынған ID байланыс. Бұл функция true немесе false мәнін қайтарады, 0 немесе 1 мәнді қайтарады. Келесі, мәліметтер қорына сұранымды жіберу функциясы. Ол MySQL query деп аталады. Синтаксисі int MySQL query, параметрлері string типті query және int типті link identificator. Бұл параметрлер, яғни query сұранымнан тұратын жолды көрсетеді. Link идентификатор деп отырамыз. MySQL connect функциясында алынған ID байланыс. Функция нәтиженің ID мәнін қайтарады. Егер қате болса, 0 мәнін қайтарады екен. Мәліметтер қорынан нәтижені қайтаратын функция int MySQL result. Яғни result деген сөзден шыққан. Бұл функцияның үш параметрі бар. Яғни int типті result, int i және column. Функция column бағанындағы және i жолындағы өріс мәнін қайтарады. MySQL-мен байланысты үзу функциясы int MySQL close. Бұл бір ғана параметрден тұрады. Int link identificator. Бұл дегеніміз MySQL connect функциясында алынған ID байланыс. Сол ID байланысты жазғаннан кейін MySQL-мен байланысты үзуімізге болады екен. Бұл функция true немесе false мәнін қайтарады. Егер мәліметтер қоры құрылған болса, онда мәліметтер қоры кестелеріндегі мәліметтерді браузерге шығаруға болады. Енді жалпы осы MySQL-мен жұмыс жасауға арналған PHP-дің стандарт функцияларына тағы бір қайтара тоқталып, сосын бір мысалды қарастыратын боламыз. MySQL close функциясы, яғни MySQL сервермен жұмыс аяқталғаннан кейін байланысты жабуға жетті. MySQL close функциясы
анықталатын маңызды емес параметрмен байланысты жабады және оның синтаксисі int mysql, яғни байланыс идентификаторы. Манағы ID байланыстың номері шығу керек. Мысалға, қарайтын болсақ, MySQL Connect, Localhost, Web және 4TF, яғни паролиміз. Немесе, MySQL мен Call not connect to MySQL server. MySQL server мен байланыс жасалған жоқ деген хабарлама шығады. Егер на біздің қолданушының аты, хосттың аты және оның паролі дұрыс болмайтын болса. MySQL select DB company деп отырғанымыз, яғни company атты мәліметтер қорын таңдадық. Егер бұл компания деген мәліметтер қорымыз жоқ болатын болса, онда да қате шығады. Call not select company database. Одан кейін print you are connect to a MySQL database. Яғни экранға сол MySQL мен байланысты шығаратын көрсетеді. Яғни бұл мысалда MySQL Close-ты шақыру кезінде сервермен тек бір ашық байланыс болғандықтан байланыс идентификаторын көрсетіп қажеті емес екен қолуға болады. MySQL pconnect деген функция бар. Яғни бұл функция pconnect функциясымен ашылған байланысты жабу маңызды емес. Ал MySQL Connect функциясымен ашылған байланысты жабу міндетті. Себебі MySQL Connect функциясындағы ID байланыспен біз MySQL Close операциясын қолданамыз. MySQL Query функциясы қорларға сұраныс беру үшін интерфейсті қамтамасыз етеді. Синтаксисі, жаңа айтып кеткендей, string сұраныс int байланыс идентификаторы. Сұраныс параметрі SQL тіліндегі сұраныс мәтінінен тұрады. Сұраныс анықталатын маңызды емес байланыс идентификатор параметріне, немесе параметр жоқ болса, соңғы ашылған байланысқа беріледі. MySQL Free Result функциясы. Яғни бұл берілген сұраныспен байланысқан барлық жадыны босатады. MySQL Effect Rows функциясы. Бұл көп жағдайда insert, update, replace немесе delete командалармен SQL сұранысына қатысатын жазба санын анықтау үшін қажет. Синтаксисі int mysql effect rows int яғни байланыс идентификаторынан тұрады екен. Енді алдарыңызда реляциялық мәліметтер қоры, яғни үш кестеден тұратын мәліметтер қоры көрсетілген. Бұл үш кестенің аттары продукт, яғни продуктлер кестесі. Ол үш өрістен тұрып тұр, байқасаңыздар. Продукцияның ID, продукцияның аты және продукцияның бағасы, price. Екінші orders. Ол деп отырғанымыз неден тұрады? Төрт өрістен тұрады. ID номері көрсетіліп тұр. Customer-дің ID-ін көрсетеді мына жерге. Және продукцияның ID-і көрсетіледі. Мінекей мына продукцияның ID-і және price саны. Customer деп отырғанымыз кестеміз 3 өрістен тұрады. ID-нен тұрады customer-дің. Customer name атынан және оның email почтасынан. Осындай 3 кесте беріліп, осы үш кестенің арасындағы, яғни қарасаңыз, қарапайым реляциялық мәліметтер қоры. Және бұл кестелердің арасындағы мына стрелкалар нені білдіреді? Бұл стрелкалар, яғни мәліметтер қорының арасындағы кестелерінің арасындағы байланысты білдіріп тұр. Яғни ақпаратты қайта-қайта жазбай, мына жердегі мысалы ID номері мен мынадан мысалға жаңағы товарларды табу үшін соның ID нөміріне тікелей шығуға болады деген сөз.
Сол сияқты каст айди, не, каст айди мен, мына каст айди бір-бірімен байланысқан. Яғни кестелердің арасында байланыс бар деген сөз. Енді осы үш кестеден тұратын мәліметтер қорын MySQL тілінде қалай жазамыз? Бірінші MySQL Connect, яғни мәліметтер қорымен байланысты ұйымдастырамыз. Localhost, web және паролі. Вебте отырамыз қолданушы аты, localhost хостың аты, FFTTSS паролі. Немесе, егер қате болатын болса, не болады? Қате болатын болса, MySQL сервермен байланыс ұйымдастырған жоқ деген ақпарат шығады. Келесі MySQL SelectDB, яғни Company, жаңағы үш кестеден тұратын мәліметтер қорымыз Company деп аталады. Осын таңдай екенбіз. Одан кейін Query айнымалысына Select from Products, яғни таблица продукты таблицасынан барлық жазбаларды таңдау. Ол үшін Query айнымалысына меншіктеп тұрмыз Select from Products. Результат айнымалысына меншіктейміз MySQL Query және мына Query айнымалысын. Так, одан кейін X тең болады 0-ді, X айнымалысын 0-ді қабылдайды. Print Table N, яғни Print Product ID, Product Name, Product Price деген біз экранға нен шығарамыз? Кестенің өрістерінің аттарын шығаруымыз деген. Тайыр деп отырғамыз, тайыр таш тектерін сіздер білесіндер, яғни бұл кестемен жұмыс жасауға арналған HTML тектері. Одан кейін X айнымалымыз бізде басында 0-ді меншіктеді. Әзір X кіші MySQL numRows, яғни біз әлі алынған кестенің барлық жолдарын санын оқып бітірген жоқпыз. ID айнымалысына меншіктейміз MySQL result, яғни нәтижені меншіктейміз, яғни prod ID. Екінші name айнымалысына prod name және price айнымалысына prod price, яғни осындай нәтижені шығаруымыз керек. Одан кейін экранда td ID td деп отырғанымыз, яғни name price және оның санын шығаратын айнымалыларды тектері. X-іміз, яғни бірінші жолды оқып болғаннан кейін экранға шығарды сол айнымаларды. Екінші элементті, екінші жолдың элементтерін шығарады, үшінші жолдың элементтерін шығарады. And while бір уақытта мына шарт орындалмаған кезде шарт аяқталады. Одан кейін print table. Print table отырым, жаңа кестені алдарыңызда көрсетілген кестені экранға шығарады. Одан кейін MySQL close функциясының көмегімен біз байланысты істейміз. Жауап тастайды екенбіз. Сонда қарап отырсаңыз, мына екі бетте көрсетілген скрипттер арқылы сіз мына кестеде көрсетілген мәліметтерді толтыруыңызға болады екен. Енді одан кейін ол құрылған кесте бойынша әртүрлі сұрауларды жасап көрсетуге болады. Жалпы осы дәріс бойынша бақылау сұрақтарын қарастыратын болсақ, бірінші, сервермен байланыс қандай функция көмегімен жүзеге асырылады? Екінші, мәліметтер қорындағы мәліметті қалай алуға болады? Үшінші, мәліметтер қорымен жұмыс жасауға арналған PHP функцияларын атаңыз. Назарларыңызға рахмет.